Оралда жұбан спектакля сахналанды. Үш жыл бұрын қалың көрерменге жол тартқан туынды аздаған үзілістен соң қайта жаңғырды. Бұл жолы актерлық құрамда өзгеріс бар. Спектакльдің режиссері Гаухар Адай арнайы келіп шығармашылық жұмысты тағы бір пысықтады. Поэтикалық драманың авторлары ақын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ақштап Бақтыгереева мен драматург Мәдина Омарова. Бұл кісілермен жеке жұмыстандық. Спектакльде басты жұбан рөлінде Матаев Теміржан аға ойнайды. Жас жұбан бар, бала жұбан бар. Жас жұбан Құралбек, бала жұбан Рауан деген секілді театрдың жақсы өсіп келе жатқан жас актерлері бар. Айта кетейік, өнер ұжымы осы аптада өтетін республикалық фестивальге аталған қойылымды апарады. Олар оралды көрерменнің батасын алып Атырауға аттанды. Ернұр Кінәмәр, Рүстем Ещанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.